Бірінші қыркүйек. Мен еліміздің бейбіт өмір сүруіне үлес қосатын дипломат болғым келеді. Адам құқығын қорғайтын заңгер болғым келеді. Мен мұғалім болғым келеді. Білім күніне орай. Еліміздегі 7000-нан аса білім ордалары 4 миллионға жуық оқушыға есігін айқара ашты. Арнайы тележоба. Бейне бақылау камералары бар. Іште де сыртта да бақылап отырамыз. Жарқын болашаққа бастаған мектепке апарар жол. Оқулықтардың 80% цифрлық форматқа ауыстырылған. Функционалды сауаттылығын арттыруға байланысты жұмыстар өте көп болатын болады. Көптеген бағыттар ашылған да. IT жағынан қарайтын болсаңыз. Қазақстан телеарнасында.